Астана Медиа Уиктің екінші күнінде бірқатар маңызды басқосулар өтіп жатыр. Мәселен, дәл қазір еліміздің әр аймағынан және шет мемлекеттерден жиылған мамандар бейне блок нарығын дамыту мәселесін қызу талқыға салуда. Бұл шараның басы-қасында әріптесім Рауан Мыңбаев та жүр. Рауан, қайырлы күн. Жалпы қазақстандық блогерлерге деген сұраныс қандай, олардың өнімі қаншалықты сапалы бүгінде? Рахмет, Әнуарбек. Кешелі бері Қазмедиа орталығы отандық және шетелдік телевизия саласы өкілдерінің басын қосқан бірегей алаңға айналғаны белгілі. Бүгін медиа апталықтың екінші күніне арқау болған тұздықты тақырыптар да жетерлік. Солардың бірі Қазақстандағы видеоблогинг 2017 жылы қандай контентке сұраныс жоғары деген тақырыпта өрбіп жатқан панельдік сессия отырысы. Онда Тәңірберген Бердоңғаров, Айсұлу Нұртаева, Александр Савельев, Қуаныш Бейсеков секілді белгілі блогерлер тақырып төңірегінде ой бөлісіп пікір алмасып жатыр. Айта кетейін, күнігіше апталық жұмысына 15 отандық және 7 шетелдік телеарнада 90-нан астам продакшн компания және бірнеше радио арналар қатысқан болатын. Сол арқылы олар өз өнімдерін жан-жақты таныстырып, нарықта қаншалықты сұранысқа ие екенін паш етті. Сондай-ақ алда қолға алынатын жобаларды да анықтап үлгерді. Ал дәл қазір менің жанымда осы шараны ұйымдастырушы тараптардың бірі Қазмедиа орталығы пиар және маркетинг бөлімінің басшысы Айбол Арғын Ғазинов тұр. Айбол мырза, қайырлы күн. Жалпы бүгінгі шара, яғни медиа апталықтың екінші күнінде қандай маңызды жиындар өтті, олардың жалпы медиа нарыққа тигізетін пайдасын кеңірек айтып өтсеңіз. Қазақстандық медиа апталық Астана Медиа Уиктің екінші күнінің басты оқиғасы ретінде Астана Диджитал форумда айтуға болады. Бұл жерде сандық медиа саласындағы барлық мәселелер, оның ішінде ең бастысы мемлекеттік цифрлық Қазақстан бағдарламасы, электронды сауда, видеоблогинг, диджитал нарықтағы талдау, барлық мәселелер жан-жақты қамтылды. Сондай-ақ осы күннің тағы бір ерекшелігі коммуникациялық менеджмент және қазақ тілді бұқаралық ақпарат құралдарына арналып әртүрлі тақырыптарда біліктілік арттыру бойынша 8 дәріс оқылды. Астана Digital Forum-ға 20-дан астам спикерлар қатысып, өздерінің ой-пікірлерімен бөлісіп, ақпарат алмасудың кең алаңын айналды деп айтуға болады. Ал енді дәл қазір өтіп жатқан панельдік сессия, яғни видеоблогинг тақырыбына арналып отырген, оған бірнеше Қазақстанға белгілі шетелдік блогерлер қатысып жатыр екен. Жалпы олардың осы медиа апталыққа қатысуы қаншалықты маңызды? Олар медиа нарыққа өз пайдасын тигізе ала ма? Әлбетте, қазіргі кезде Дамир Халилов әлеуметтік желідегі маркетинг бойынша сессияны өткізу үстінде. Сонымен қатар бұл біздің конференция барысына YouTube, Google, Яндекс, Mail.ru сияқты әлемдік алпауыттардың өкілдері де қатысып отыр. Бұл жерде тек қана білім беру мақсат емес, бұл жерде сол нарықтың өкілдерімен бірге ортақ тақырыпты талқылау, қандай да бір келісімдерге келу, жаңа озық тәжірибелерді игеру және қазақстандық озық тәжірибемен бөлісу мақсат көзделіп отыр. Бұл өзінің мақсатына жетіп, біздің отандық медиа нарықтың ауқымын да көтерер тақырыптар аясында кеңейтіп, сандық медиаларға пайдалы болады деген сеніміміз бар. Рахмет сұхбатыңызға. Әнуарбек, ал мен айта кетейін, бүгінгі шара жалпы маңызды жағынан өте ерекше. Бағана ғана айтып өткендей, видеоблогинг тақырыбы қызу талқыға салынып жатыр. Алдағы шығарылымдарда бұл тұрғыда жан-жақты ақпарат тарататын боламын. Әзірге сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Ардақты көрермен, естеріңізге сала кетейін, Астана медиа апталығы аясында өтіп жатқан Астана Диджитал форум алаңынан әріптесім Рауан Мыңбаев тікелей байланыста болған еді. Ал біз жалғастырамыз.